Сәлем достар, мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге наурыз көженің рецептін ұсынамын. Өте дәмді болып шығады. Мен неше түрлі наурыз көже ішіп көрдім, бірақ осы ең дәмдісі. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Нағима мұғалімнің рецептімен жасадым. Ең алдымен етті суға пісіреміз. Қазанға салып. Менде сүрленген жылқының еті болды. Үстіне тұз қосамыз. Және қайнағанша күтеміз. Етіміз қайнағанша наурыз көжеге қосатын тағамдарын көрсетіп кетейін. 7 түрлі тағам өзі: күріш, пшено, перловка, сүзбе құрт, қолдың майы және сүт. Ал етіміз қазанда пісіп жатыр. 7 түрлі тағамымыз міне осылар. Етіміз қайнап жатыр, көбігін аламыз. Және перловканы жуамызды осы қайнап жатқан етімізге саламыз. Және пештің қызуын 4-ке қоямыз. Етіміз әбден пісуі қажет. Ет піскен кезде перловкамыз да бірге піседі. Ал мына етіміз пісті. Етімізді сорпадан сүзіп аламыз. Сүрленген еттің иісі күшті шығып жатыр. Күрішімізді жуып алыңыздар, 2-3 рет шайып. Жақсылап көбігін алып тастаймыз. Сорпамыз мына қайнап қалды. Енді үстіне жуылған күрішімізді саламыз. Күрішімізді салдық. Күрішіміз бір қатып қайнағанша күтеміз. Күрішіміз қайнап жатыр. Енді пшеноны тағы бір шайып алыңыздар. Ал енді пшеноны саламыз. Жобамен 10 минуттай күтеміз. Қайнаған және күріш пен пшеноны бірге піскен. Ал оған дейін сүрленген етімізді тураймыз. Кішкентай көбік қып тұрыңыздар. Наурыз мерекесі қазақ халқының жаңа жылы құтты болсын. Ақ мол болсын, молшылық болсын. Сорпамыз қайнап жатыр. Үстіне сүтімізді қосамыз. Сүтімізді бір қайнағанша күтеміз. Пештің қозуын 5-ке қойып қойдым. Жоғарылаттым демек. Сүтімізде қайнап қалды. Енді сүзбе құртымыз саламыз. Жақсылап араластырамыз. Сүзбе құрттың үстіне қолдың майын қосамыз. Тағы да бір араластырып аламыз. Сорпамыз қайнап жатыр. Үстіне туралған еттерімізді қосып жақсылап араластырамыз. Ал біз наурыз көжеміз дайын болды. Міне байқасаңыздар, осылай жақсылап сапырып араластырып алыңыздар. Наурыз көжелеріңізді асқа бере берсеңіздер болады. Дастарханға қоя берсеңіздер болады. Қазақ халқының ұлттық тағамы наурыз көжеміз дайын болды. Наурыз көжеде 7 түрлі тағам қосып пісіреді. Бұл дегеніміз молшылық болсын деген мағынаны білдіреді екен. Сіздермен бірге болған Айман ас болсын.